Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisi var. Öte korkmuştu. Subhanallah, kazır kim? Sonday adam boğup gettik o biz. Buna vaaz ayıp durgan adam, menin özüm sonday boğup gettik o, subhanallah. Vaazda esteyimiz, bırak jılamaydın boğup gettik o, bilesler mi? Sahabalar kalay vaazındaydın. Peygamberimizin cennet, dozak jayında ayet hadislerin vaazdan tındağın kezde jılap, selkildik bedetin bulay. Бетіне қарап тұрып дозақ десең де жыламайды қазір. Солай болып қалды ғой қазір. Жүрегіміз өліп қалған. Бізге қосынбай деп айтады. Жай айтсаңшы. Бақырмасаңшы деп айтады. Жүрегіміз өліп қалды, бұл шындық. Қорқпаймыз, өлімнен де қорқпаймыз. Біреудің қақсын жегеннен қорқпаймыз. Күнәстеп қойса, ойбай күнәстеп қойдым ғой деп қорқпаймыз. Астағфирулла деп жүре береміз. Енді жаттан да сөз болып қалған ғой. Астағфир, астағфир деп қоясың, бір ертеңде тарс дей бересің де ол күнәні. Жүрегіңіз өліп қалған. Енді реакция жоқ та. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям хадисін естіп алыңыздар. Мүмкін естіген шығарсыздар. Ең бірінші дозаққа түсетін адам кім дейтін болсақ, Субханаллах, кім деп ойлайсыздар? Астағфируллах, негіз жылау керек еді. Ол білімді, ол Құран жаттаған, қари, ғалым адам дейді да. Ғалым адам дозаққа түседі дейді. Білесіздер ме? Сізбенен біз ғалым бола алмай жүрміз ғой. Сізбенен біз Құран жаттай алмай жүрміз ғой. Қари болу кімнің арманы дейтін болсақ, бәріміз қол көтеретін шығармыз, иә? Бірақ пайғамбар не деп айтты? Ең бірінші дозаққа түседі адам сол деді. Бірінші деді. Неге? Сенің жаттаған Құраныңда, намазыңда, садақаңда, қажылығыңда пайда бермейді. Егер де сен соны Алла үшін істемесең де. Сондықтан сізбенен біз күнделікті өмірде намаз оқыған кезде, сауап амал жасадым деген кезде, сан деген нәрсемен алданып қалмайық. Яғни 5000 теңге бердім деп алданып қалмаңыз. 100000 теңге бердім Алла үшін деп алданып қалмаңыз. Ол пайда бермейді, егер де Алла үшін істемесеңіз. Алла үшін істеу деген бар. Сондықтан ол адам Құран оқыды, ол адам намаз оқыды, ғалым деп айтсын мені. О, имам деп айтсын деп, мақтан, рия осы нәрсе құртады. Сондықтан сізбенен біз қанша намаз оқығаның емес та, кейбір адамдарды көресің, бүйтіп жүреді. Сүйсең оған 10 жыл болған ғой намаз оқығанға. Яғни ол 10 жыл намаз оқығанына сеніп жүр деген сөзді түсінесіздер ме? Сеніп жүр деген, яғни 10 жыл болды ғой намаз оқып жүргенімізге дейді. Енді екінші сұрақ туындайды ғой бізге. Аға, сол намазың қабыл ма? Айта алмайды. Мен ешкім айта алмайды оны. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға пайғамбарымыз айтқан ғой, ешкім, ешқандай да бір адам жәннатқа істеген құлшылығымен, амалдарымен жәннатқа кірмейді деген пайғамбарымыз айтқан. Қасындағы сахабалар: «Я Расулалла, сіз де ма?» дейді. «Сіз де сол жаңағы аяғыңыз іскенше намаз оқыдыңыз. Қиналып, елден сөз естіп, таяқ жеп, дін тарқаттыңыз. Не деген амалдар бұл? Бірақ сол амалмен де сіз де жәннатқа кіре алмайсыз ба?» деген кезде «Мен де» деп айтты. Пайғамбарымыз айтты ғой, «Мен де амалмен жәннатқа кіре алмаймын» дейді. Егер де Алла бізді мейіріммен, рахметіне бөліп жәннатқа кіргізбесе, Алла тағала егер де каждыйымызға, әрбірімізге әділдік жасайтын болса, онда бізге вообще жәннат жоқ. Алла тағала әділдік жасайтын болса, ешкім жәннатқа кіре алмай қалады. Өйткені Алланың бізге берген есебін былай есептейтін болсақ, не береміз Аллаға? Жәннатта орын болмайды ғой. Сондықтан Алла тағала әділдікпен емес, мейіріммен, кешіріммен, рахметіне бөлеп қана бізді жәннатқа кіргізеді екен ғой. Иншалла нәсіп болсын. Иншалла нәсіп болсын. Алла тағала бір біріміздің күнәларымызды, істеген қателіктерімізді жасырғаннан кейін отырмыз. Егер де бір біріміздің күнәмізді ашқанда бір бірімізді араласпай кетеміз. Мә, мынау күшті деп ойлап жүрсе, мынау мынандай екен ғой деп. Сондықтан жасырып қойған. Алла тағала баршамыздың күнәмізді кешірсін иншалла. Алла тағала Құранда Ғафир деген сүре бар. Ғафир сүресінің 49-шы аятында сол
дозаққа түскендердің дозаққа түседі етін біреулер, Алла сақтасын. Сол дозаққа түскендердің қиналып жатқан кездегі, азапталып жатқан кездегі сөздерін айтады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва қала аллазина фин-нар. Сонда дозақтағылар айтады дейді. Ли хазанати жаһаннам. Дозақта сақшылар болады. Дозақтың ішінде періштелер болады. Дозаққа түскендерді азаптайтын, дозаққа түскендерді шынжырлап, бетімен жерді сүзіп, ары-бері сүйреп, азаптайтын арнайы дозақтың қызметшілері, сақшылар болады екен. Ва қала аллазина фин-нар ли хазанати жаһаннам. Дозақтағылар, сол қиналып жатқандағылар, сол періштелерге айтады екен. Удуу раббакум. Жылаған күйде, қиналған күйде, еңіреген күйде, өкірген халде. Удуу раббакум. Эй, періштелер. Эй, періштелер. Раббыларыңа дұға жасаңдаршы. Раббыларыңа дұға жасаңдаршы, тілеңдерші, сұраңдаршы. Юхаффиф анна яума минал азаб. Алла біздің бұл қиналып жатқан азабымызды қараңыздаршы, бізді дозақтан құтқаршы деген жоқ. Өйткені неге? Жоқ, болды, дозаққа түскен шығу жоқ дейді. Біледі олар, беске біледі олар. Дозақтан құтқар деген жоқ. Юхаффиф анна яума минал азаб. Азапты тоқтатсыншы деген жоқ, дозақтан шығарсын деген жоқ. Бірақ күн ғана азапты жеңілдетсінші деген деп сұраңдаршы деп тұрды. Алладан бір күн ғана, сәл ғана азайтсыншы, тоқтатсын емес, құтқаршын емес, сәл ғана азайтсыншы деп періштелерге сұраңдаршы деп. Енді қараңыздаршы, не деп айтты? Роббакум деп айтты, Раббыларыңнан деп айтты. Әр бір сөзді талдайықшы, Раббыларыңнан сұраңдаршы деді. Сонда Раббыларыңнан дегенде, сонда періштелердің Раббысы да, сонда аналардың Раббысы емес пе сонда? Жоқ, Алла бүкіл әлемнің Раббысы. Дозаққа түсіп кеткендердің де Раббысы ғой Алла Тағала. Иә? Біздің де Раббымыз бүкіл әлемнің Раббысы. Бірақ олар неге Раббакум, Раббыларыңнан, не Раббымыздан емес та, Раббыларыңнан деп неге айтып тұр деген кезде, Раббымыздан деп айтуға бет жоқ та. Бет жоқ. Сен қалай менің Раббым деп айтасың сен оны? Сен осы өмірде сен Алла айтқан сенген жоқсың сен. Мысал айтайықшы, баласы әкесін ұратын болса, баласы шешесін жаңағы сыйламайтын болса, лақтырып кеткен болатын болса, өмірде болып жатады ғой жаңағы, баласын ренжігеннен кейін сен мені әкем деп айтпа. Кет бар жоғал, сен менің ұлым емессің деп жатады ғой, бар ғой өмірде. Субханалла, дозаққа түсіп кеткендер соны жақсы түсінеді да, Раббымыздан деп айтуға бет жоқ, сен қалай ұялмай айтасың сен? Намазың жоқ. Құранның басқа бір аятында мә салякакум фи сақар, сендерге дозаққа түсіп кетуге не болды десе, қалу ләм нәкум минал мусаллин деп айтқан, дозаққа түскендердің сөзі. Біз намаз оқымайтындардан едік деп айтады екен. Намаз оқымаса дозаққа түседі, Алланың сөзі. Бірақ тағы да біліп алыңыздар, көбіміздің жаттаған сүреміз Мәун деген сүреде намаз оқитындар дозаққа түседі деген айт бар. Екі аят бір біріне қарама қайшы ғой, иә? Жоғарыда айтып кеттік қой, сенің намаз оқығаның пайда емес дедік қой. Фавайлу лил мусаллин аллазина хум ан салатихим сахун дейді, білесіздер. Олар намаз оқиды, немқұрайлы оқиды, жалқауланған халде оқиды. Олар көрсету үшін оқиды дейді да. Қандай да бір сауабыны жасасаңыз, намаз оқысаңыз, құлшылық жасасаңыз, біреуге көрсету үшін, мақтан үшін істейтін болсаңыз, ол намазда пайда жоқ, дозаққа түсесің деп тұр. Ондай адамдар дозаққа түседі. Сонда намазды дұрыс оқу керек екен, көп емес. Бір намаз оқысаң да дұрыс оқы. Сондықтан Абдулла ибн Умар деген пайғамбарымыз сахабасы, е Алла менің бір рәкағатымды болса қабыл етші деп сұрайды екен да. Біз ше күніне бес уақыт намаз оқып аламыз да, бір сізге жәннатқа барасың деп кепілдік бергендей бір сенімді түрде жүреміз да. Сондықтан Алла тағала зорға оқып жүрген намазыңызбен зорға ұстап жүрген оразамызды қабыл етсін.
kabul bulmayan kulçuluktan saktasın özü Kuday saktasın. Qalu evlem takku taktikum rusulukum bilbeynet. Sonda cahaya piştelerge Rabbimizden sıraş, Rabblarından sırandaşı. Bu azaptı sel bir gün gez sel cingil desin için degen gezde sol piştiler karama karısın sol dozaktağılar gayt edekin. Qalu evlem takku taktikum rusulukum bilbeynet. Ey sindirge paygambarlar kegen jok ba? Sindirge aytkan jok ba? Eskirtken jok ba? Deyip de. Bärimiz estidik koy Allah'nın ertin cennet bar ekendigin, dozaktın bar ekendigin, paygambarlardın kelgendigin. Künde bes vaqat hayya ala sala namazga asındar dep jatır. Estidik koy. Bırak ertin kançamas Allah'nın alda uran kezde. Sindirge paygambar kegen jok ba ne? Sindirge eşkim aytkan jok ba ne? Kulağımen estigen joksun ba? Közmen körgen joksun ba? Deydigin de. Qalu bala joq keldi. Fad'u wa ma du'a'ul kafirin illa fi dalal. Biroq bilib qo'yinglar. Kafirlarning duosi qabul bo'lmaydi bo'ldi. Endi azoblarini tatindir. Endi istegan isteringa qaray. Azobni tatindir deb aytadi ekan. Bu jangaga dozoqdagi pechtalar men kafirlarning bir-birine degan bo'lib jotgan angmilarni Qur'onda vaqt aytdi. Osilay bo'ladi dedi. Alloh saqtasin. Осында естігеннен кейін жүрегімізде сәл болсын сілкініс болу керек. Сәл бір үрей болу керек. Бұл ертегі емес. Мен алдар көрсем мен Қожа Насырдың әңгімесін айтып беріп отырған жоқпын сіздерге. Алланың сөзі. Ертең бәріміз кетеміз. Сондықтан құрметті жамағат, Аллах Тағала баршаңыздан разы болсын. Алланың разылығы үшін деп келген, бүгінгі басып келген әрбір қадамдарыңызға сауаптан жасын, күнәларымыз кешсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қорықпайтын жүректен, жыламайтын көзден сақтасын. Қабыл болмайтын құлшылықтардан сақтасын. Бауырым балдығымызды арттасын иншалла. Келесі жұмаға аман есен жете берейік. Субханака аллахумма бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Амин алхамдулиллах. Уссалату уссаламу аля расулиллах. Асағам қор ерекше мейірімді Алла Тағала. Я Раббым Алла, сен барлығын естисің. Сен барлығын көресің. Сенен еш нәрсе жасыра алмаймыз. Я Аллахым осы бейшара құлдарыңның, я Аллахым дәрменсіз бейшара құлдарыңның шамасы келгенше жасап жатқан құлшылықтарын, ғибадаттарын қабілеттейсің. Я Аллахым, екі жүзділіктен, мұнафик көрелмашылықтан, қызғаншақтықтан, сабырсыздықтан, тәкаппарлықтан, мақтан кешіліктен сақташы. Я Аллахым, сенің разылығың үшін деп шамамыз келгенше жасап жатырмыз. Я Аллахым, құлшылығымызды бетімізге лақтырмашы. Я Аллахым, әмин деп қол жайып отырған осы барша жамағаттардың отбасыларына, әйел бала шағаларына, туыс туғандарына, ағайындарына екі дүние жақсылығын, бақытын нәсіп етші. Я Аллахым, кемшіліктерімізді, айыптарымызды жасыршы. Я Аллахым, тура жолынан адастырмашы. Я Аллахым, өзіңе деген махаббатымызды арттыр. Я Аллахым, пайғамбарымызға деген махаббатымызды арттыр. Қасиетті кітабымыз Құранға деген махаббатымызды арттыр. Хақ дініміз болған исламға деген махаббатымызды арттыр. Берік ұстанымызды нәсіп ет. Я Аллахым, я Алла, ауру сырқат бәлі қаладан, көз тиу тіл тиу неше түрлі жамандықтардан сақта. Я Аллахым, ертең қияметтің күнінде сүйікті құлың болған пайғамбарымызбен бірге жәннетте болуымыз нәсіп ет. Фирдаус жәннетін нәсіп ет. Я Аллахым, сахабалармен бірге болуымыз нәсіп ет. Я Аллахым, дүниеден өтіп кеткен марқұмдарды рахметіңе ал. Я Аллахым, барша дұға тілектерімізді қабыл ет, күнәлерімізді кешір. Екі дүние жақсылығын, екі дүние бақытын нәсіп ет. Я Аллахым, еліміз аман, жұртымыз тыныш болса екен, мұсылмандарға береке бірлік татулық нәсіп етші. Я Аллахым, мейірбандық нәсіп етші. Я Аллахым, қатыгездіктен, зұлымдықтан сақташы. Я Аллахым, мейірімділігімізді, махаббатымызды, бауырмалдығымызды, кішіпейілдігімізді арттыр. Я Аллахым, Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Роббана ла тузигъ кулубана баъда из хадайтана ва хаб лана мин ладунка рахматан иннака антал вахаб бирахматика я арухамар рахимин. Аллаху акбар.